Алло. Алло. Нұрлан, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалай жағдай, Нұрлан? Шүкір, Аллаға шүкір. Я, Әшекеңнен алып едім номеріңді, Әшекеңнен. Қайрат деген ағаң ғой. Иә, Қайреке, ана үйде немерелерім жатып қалып еді, ертең хабарлассақ бола ма, Қайреке? Нұреке, бір өтініш болып тұр еді, Нұреке. Қайреке, түсініп тұрмын, немерелерім ұйықтап жатыр еді уже, үйде едім да. Сыртқа шыға алмайсың ба, Нұреке? Өтініш болып тұр еді бір. Сөйлесе алмай тұрмын ғой, сырт жоқ қой бізде. Нұреке, бір сен, мен мына кенжем сенің поклоннигің еді да, поклоннигің. Иә, Қайреке. Сол бір сөйлес, мен сен менімен талай тойда көріскенбіз, Нұреке. Иә, Қайреке, түсініп тұрмын, түсініп тұрмын, Қайреке. Әшекең айтты. Баламмен бір Әшекең. сөйлесіп жіберсең. Бір өтінішім бар еді да, Нұреке, өтініш. Айта беріңіз, Қайреке. Ертең звондаймын онда, Нұреке. Болды, Қайреке, ертең звондаңыз. Мақұл, мақұл, Нұреке, телефон. Телефондан ғой, сөйлесе алмай жатырмын, үйдегілер ұйықтап жатыр екен, немерем кішкене себеп тұр едім да. Мақұл, мақұл. Қайреке, Әшекең айтты, Әшекең айтты, бір той жасайын деп жатыр деді. Мақұл, ана балам сені жақсы көретін еді, Нұреке. Иншалла, болды, Қайреке, түсіндім, Қайреке. Балам бір ауыз сөйлесіп жіберсін, балам қазір. Балам, мында келе. Ха, Ассалаумағалейкум, аға. Уағалейкум ассалам. Мен сізді жақсы көрем. Болды ғой, жаным, иншалла, рахмет көп көп. Біздің тойға келіңіз, аға. Алла разы болсын, болды, папамен сөйлесемін ғой. Жақсы. Ой, жақсы, жаным, аман бол, аман бол, бақытты бол, бақытты бол, бақытты бол. Уағалейкум ассалам. Тойда едім ғой, өлең айтып жатыр едім бүгін, екі той болып еді. Нұреке, ана кеше Қайратпын ғой, Қайрат, Қайрат. Иә, Қайреке, мен түсініп тұрмын ғой, Қайреке деп жатырмын ғой. Қалайсыз, Қайреке? Жақсы, Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Өзің қалайсың, ау? Қайреке, үй іші аман ба, тегіс? Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Өзің қалайсың, бауырым, жақсысың ба? Денсаулықтар қалай? Қайреке, Қайреке, не жаңалық? Я, Нұреке, мен саған бір қапа болып жатырмын, Нұреке. Иә. Я, Әшекеңе звондау керек па, сізге звондау үшін не болып кетті, братан? Мен тойда өлең айтып жатырмын, Қайреке, мен шығып сізге звондадым ғой. Е е Қалайсыз, амансыз ба, Қайреке? Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Мешітке, қазір мешітке келсем, тағы да звондапсың мешітте, намаз оқып алсайшы деп едім да. Е, қабыл болсын, қабыл болсын, Нұреке. Амин. Машалла, қабыл болсын, машалла. Бәріміз мұсылманбыз ғой, Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Ой, иншалла. Қайреке, не жаңалық болып жатыр, не тапсырма, Қайреке? Я, тапсырма болғанда, ана балам тойы ғой, балам тойы. Қашан болайын деп жатыр, Қайреке? 3 апрель, 3 апрель. А, апрельде ма? Болды, оған жаннас қой. Сен өзің жаңа сен тамада бола бересің ғой, иә, тамада бола бересің ғой. Жоқ, ай, мен тамада болмаймын ғой. Е, мен Мен сен әншімін ғой. Өз, сен тамада болады деп естіп жатырмын ғой, балалардан, жігіттерден. Жоқ, мен қойып кеткен тамада болып. Әншімін ғой мен, әнші, композитормын ғой, Қайреке. Барамыз ғой, Қайреке, уайымдамасаңызшы. Болды. Я, балам сүндетке отырғаннан той ғой, сен өзің болсаң деп едің ғой, өзің болсаң деп едің ғой. Жоқ, мен андай емеспін, мен бір особо андай емес, мен әнші болып барамын ғой, Қайреке. Я, кеше балам сенің поклоннигің ғой, балам, ана кенжем поклоннигің ғой сен. Мә, Нұрлан аға, Нұрлан аға, Нұрлан аға деп. Миым жеп қойды ғой, Нұрлан аға, Нұрлан аға деп. Иә, мен бақыт тілеп кеше балаңызға жақсы жақсы әңгімелерді айтты. Қоймай, сөйлесем, сөйлесем деп қоймайды. Қазір тағы келіп алып қасында отыр да. А, иншалла, ол бала ғой енді, ол бала періштелер ғой. Жоқ, дұрыс қой енді, періште болған сол жаңа биыл 6-да ғой, 6-да сүндетке отырғызып неғып жатыр едік қой жаңа. Нұрланға, Нұрланмен сөйлесем, Нұрлан киноға түскен Нұрлан аға ма дейді. Ай, болды, Қайреке, Қайреке, уайымдамаңыз, онда біз әнші, Әшекеңе тапсырамыз ғой. Я, киноға түскен дейді, сізді ана бір киноға түсіп жүр деп. Бәрі анау ютубтан көріп алады ғой, ютубтан көріп алады соны. Мә, Әшекеңе бір өтініш қылып едім, Әшекең де алмай телефон, сен де алмай кеттің ғой кәдімгі, мә, не болып кетті деп қоямын да, ақыр заман болып кетті ма деп қоямын. Жоқ, той ғой бізде, жұмыс қой, қазір тығылып тойларға барып отырмыз, Қайреке. Семьяны асырамасақ болмайды енді оны. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Түсірмейміз. Дұрыс, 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 дұрыс. Ақша бізден басқаның бәрі жұмыс істеп жатыр ғой қазір. Болды, дұрыс, Кеше дұрыс. бүгін анау Орынбасар деген сары тамада бар ғой, анау Орынбасар, білесіз ғой сіз, Қайреке? А. Орынбасар бір тойға айтқан мына достарға, соған бардым. Одан кейін бір Ерлан деген музыкант ініміз бар еді, соның тойына бардық Гандайға, Камаз театрге. Соны бүгін қонақтарым келіп, содан шығып ғой. Я, балам, балам, бір ауыз сөйлесіп жіберсінші, сен дауысың қатты естігісі келіп жатыр, балам. Қазір берейінші, өтініш, өтініш, Нұреке, Нұреке, өтініш, Нұреке. Е, вообще. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Уағалейкум ассалам. Аға. Жақсы ма? Жақсы. Сіз біздің тойға келіңізші. Әй, жаным, әше, бақытты бол. Алла жазса, Алла амандығын берсе. Болды, болды. Мен сізді жақсы көрем. Болды, болды. Алла амандығын берсе. Болды, болды. Мен сізге пародия жасаймын, аға. Болды, болды, жаным, әше. Сол кезде көрсетесің тойда, мақұл? Қазір көрсетейінші, аға. Аха. Сіздің күлкіңізді сала аламын, аға. Болды, болды. Деп. Ой. Ай, жаным, Алла разы болсын саған. Бақытты бол. Мен сізді жақсы. Аға, біздің тойға келіңізші. Алла разы болсын, Алла разы болсын. Болды, болды, папа әшекеңе тапсырса, болды, құдай қаласа барамын. Апрельге дейін әлі бар ғой. Болды, болды, иншалла. Иншалла, болды. Папаға бер. Иә, иә. Аға, сіз Нұрлан Әлімжановсыз ба? Ау, Нұрлан Әлімжановсыз ба? Ау. Папам мынау басқа. Алло. Алло, Қайреке. А, ассалаумағалейкум. Ау. Болды, болды, Қайреке, амандыққа онда. Мен кіріп бара жатырмын мына жаққа. Жақсы, Алла разы болсын. Нұреке, Нұреке, Алла разы болсын. Өзім звондаймын обязательно, ана Әшекеңе айтып, күн бәрін точно айтып, самолеттен билетін алып қоямын. Болды, болды, Алла разы болсын. Болды. Жақсы, сау болыңыз, Нұреке, сау болыңыз. Алла разы.